азанның даусы бізге келген кезде біз қалай болса солай тыңдаймыз. Ал азан халайық, ол Алламен кездесетін уақыт. Сол уақытты айтатын белгі исламның Құраны. Оны айтқанда шайтан сон азанның даусы жетпейтін жерге шейін қашады дейді, білесіз ба? Біздің жүрегіміз сонда қаяқта жүреді азан айтылғанда? Шайтанның жанында ма? Азанның мағынасын түсінбейтіндігімізді қараңызшы. Алла сіздің, біздің бүкіл тіршілігімізден ұлық. Біздің өлшейтін өлшемімізге сыймайтын ұлық. Сіз ұлықтаған заттардың бәрінен ұлық. Сізге дүние ұлық боп тұрма? Саудаңыз ұлық боп тұрма? Қолыңыздағы дүниеңіз ұлық боп тұрма? Одан да ұлық. Алла ұлық деген сөзді естісе де сауда қылады адамдар. Сонда да тоқтамаймыз. Сонда да жұмыс жасай береміз үйде. Жанымызда мешіт бар. Азан айтылып жатса, үйде жұмысымызды шұқылай береміз. Сонда да міне қазір, міне болайын деп жатырмын, қазір қоя тұр енді. Оны күтпейміз біз. Сонда намазымыздың дәмі қайда қалады? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның азан айтылардан бұрын Билалды шақырып алып, өзі арнайы отырып алып, арихна биха я Билал, ей Билал, шақыршы азанды, намазбенен рахаттанайықшы тезірақ дейді екен. Рахатын күтіп отырады екен аңсап. Бізше азан айтылғанда, уақытта боп қалды деп өкінеміз кейде, астағфирулла. Мынаны дүниеме намаз жағаластау деп, намазды жүрегіміздің төрінде бір қандай да бір қиыншылық қыламыз ішімізде, білесіз ба? Намаздың өзіне жүрегіміздің ішінде бір нәрсе болады, намазға деген сезім. Жалған деңізші. Осы жұмысыма да араластау, осы азан дегендерде болды. Бітірамай қалдыма, боп қалдау дейміз. Сонда бізге намаз боп қалды деген қуаныш емес. Мынау тезірақ кеп қойып, дүнием болмай қалды деген өкініш бар. Яғни жүрегіміз қайда бұрылып тұр, бауырлар? Ақиретке ма, дүниеге ма? Кімге не керек соны алады дейді. Кім не ексе соны орады дейді. Кімге дүние керек? Сол дүниені алады. Бірақ намазды Алла тағала астағфирулла ертең қияметте бетіне лақтырып жіберсе не болады сонда? Қалай болса солай жасағаныңды өзің ал десе не болады? Егер сіз өзіңіз ойлаңыз, әрбір адам өзінше піл талтаңдап мешітке кіретіндерді ойлаңыз, қандай талтаңдап кіреді білмеймін енді. Тіреп тұрған шығар деп ойлайсыз, аспан бір иығында, жер оның қолтығында. Дін дегенді бүкіл ішіп жаттап қойған, тал-тайып кіреді мешітке. Сөйтіп тұрып мазақтайды ғой имамдарға, бәріне андай біртүрлі қарайды. Ойлаңызшы, осы соның ақидасының сезімі ғой сол. Өзінің ақидасы менікі дұрыс дейді да. Онда дұрыс болса, жүрегінің ішіндегісін біз білмейміз. Бірақ сол жүрегінің ішіндегісіне амал дәлел болмай ма? Амалы анандай екен да, амалы. Онда жүрегінің ішіндегісі шіріп кеткен дейміз онда оның. Түсінесіз ба? Өйткені ол өзі сөйтіп талтаңдап жүр да.